Adam oğlu iki nerse birlen. Biri ten, biri jan. Ol ekeunun ortalarında bolğan nerselerden kaysısı jibili, kaysısı kasibi onu bilmek gerek. Işsem, jesem demektin bası jibili. Uyk tamak da soğan ıksay. Az ba köp be bilsem eken, körsem eken degen arzu bulardın da bası jibili. Akıl kılım bular kasibi. Köz bünün görüp kulak ben estep, kol men ustap, tül men tatıp, mürüm men iskep, tıstağı dünyeden kabar alat. Ol kabarlardan onamdısı onamdı kalp menin, onamsızı onamsız kalp menin, her neşi göz sureti menin köngülü götset. Ol köngülü götsürüşü bağınağı bes nerseden ötkün son, olardı şayğastırap, köngülde suret demek. Ol janının jibili kuatıdır. Biri umutpastık, jaksı nerseden köngülge jaksı əsir hasil bolıp, jaman nerseden köngülge jaman əsir hasil bolu sekildi nerseler. Bül kuatlar əvülden kışkene gana bolad. Eskerip baqqan adam ülkeytip, olğaytıp, ol kuatlardın kuatını zoraytad. Eskerusiz kalsa, ol kuatlın kaysı bolsa da joğalad. Tıptır joğalmasa da az maz nerseden болмаса үлкен еш нәрсе жарамайтын болат. Кімдегім сырттан естіп біліп, көріп білу секілді нәрселер көбейтіп алса, ол көп жиғаны бар адам. Сынап, орындысын, орынсызын бәрінде бағанағы жиған нәрселерінен есеп қылып, қарап табады. Бұлай етіп, бұл қарекетке түсінген адамды ақылды дейміз. Құдай да өз ақыл бермеген қайтейік демек. Құдай тағала сені менен мені бірдей жаратып па демек. Құдай тағалаға жала жауап өзін құтқармақ болғандығы. Бұл ойсыз, өнерсіз, надан адамның сі. Оған Құдай тағала көрме, естпе, естіген көргеніңді ескерме, есіңе сақтама деп пе? Ойын күлкімен ішпек жемек ұйықтамақпен мақтан мен әуірі болда ішіңдегі қазынаңды жоғалтып алып хайван бол деген жоқ. Кейбіреулер айтады, ақыл жебелі болмаса да талап жебелі. Талап берген адам ақылды тапты, талабы жоқ кісі табалмады дейді. Хода бекер. Талап балада да бар, оған талас қылуға болмайды. Баған айттық қой, жан қуаты басында кішкене болады. Ескермесе жоғалып та кетеді. Ескерсе күтіп айналдырса зораят деп. Жан қуаты мен адам хасил қылған өнерлерді күнде текстерсең, күнде азат. Көп заман текстермесең, тауып алған өнеріңнің жоғалғандығын және өзіңнің ол мезгілдегіден бір басқадан болып кеткеніңді білмей қаласың. Қай жоғалған өнер ал, мен жоғалдым деп хабар беріп жоғалады. Енді қусаң, бағанағы әбөлгі табуыңнан қиынырақ дейет. Жан қуаты дейтұғын қуат бек көп нәрсе. Бәрі мұнда жазарға уақыт сыйғызбайды. Бірақ әр бір өнердің тыстан тауып алып ішке салғанын, соның тамырын берік ұстап тұруға жақшет. Көп заман ескірмеген адамнан ол бағанағы өнердің өзінің ең қызықты қымбатты жерлері жоғала бастайды. Онан соң көп заман өтсе, сол өнерді сақтайтын қуаттың өзде жоғалады. Онан соң қайта кәсіп қылуға болмайды. Бұл қуаттың ішінде үш артық қуат бар. Зинхар соны жоғалтып алу жарамас. Ол жоғалса адам оғлы хайван болды, адамшылықтан шықты. Біреуі орысша подвижной элемент деп аталады. Ол не нәрсе? Не көрдің? Не естідің? Әр нешік білдің, соны тездік білін ұғып, ұққандық білін тұрмай, арты қайдан шығады, алды қайда барады. Сол екі жағына да ақылды жіберіп, қарамаққа тез қозғап жібереді. Егер бұл болмаса, көп білуге, көп оқу оңды пайда да бермейді. Керекті уақытында ойламай, керекті уақытында қылмай, керекті уақытында айтпай, дәйім уақытынан кеш қалып, әй, әттеген ай, үйтуің керек әді,
Biz tüm gereket deyip ömür boyu gafil bolıp ağı otırganım. Birevin orşa, сила притягательная однородного дейді. Ол бір нәрсені естіп, көріп білдің. Хош келді. Қазір соған ұқсағандар тексересің. Түгел ұқсаған ба? Яки бір ғана жерден ұқсағандығы бар ма? Әрнешік сол іске бір келіскен жері, бар нәрселердің бәрін ойлап, білгенін тексеріп, білмегенін сұрап, оқып, бөтеннен хабарланып білмей тыныштпайды. Үшіншісі орша, впечатлительный сердце дейді. Яғни, жүректі мақтаншақтық, пайда күнемдік, жеңілдік, салғырттық, бұл төрт нәрсе бірлен кірлетпей таза сақтаса, сонда сырттан ішке барған әр нәрсенің суреті жүректің айнасына анық рәушан болып түседі. Ондай нәрсе тұла бойыңа жайылады, тез ұмыттырмайды. Егер де бағанағы төрт нәрсемен жүректі кірлетіп алсаң, жүректің айнасы бұзылады. Я қисық, я күңгірт көрсетеді. Енді ондай нәрседен оңды ұғым болмайды. Әрнешік тән қуатыменен сырттан тауып, сыртта сақтайсыз. Оның аты дәулет еді. Оның да неше түрлі кеселі, кесепаты бар нәрселерін білмесең, сақтай алмаушы едің ғой. Соған ұқсаған іштегі жан қуатыменен жиған нәрсенің аты ақыл, ғылым еді ғой. Оның да неше түрлі кеселі, кесепаты тиер нәрселері бар. Оны білмесең, бақпасаң, айырыласың. Және әрбір жақсы нәрсенің өлшеуі бар, өлшеуінен асса жарамайды. Өлшеуін білмек бір үлкен керексіз. Ойланба жақсы. Іске тіпті салынып кеткен кісі ойын байлай алмай, қиялы болып та кеткені болады. Ішпек, жемек, кимек, күлмек, көңіл көтермек, құшпақ, сүймек, мал жимақ, мансап іздемек, айлалы болмақ, алданбастық, бұл нәрселердің де өлшеуі бар. Өлшеуінен асырса, боғы шығады. Ненің қызығын көп іздесең, соның күйігін бір тартасың деген бұрынғы ғалымдар. Бәз мақти олмая ол, мен айтқан үш қуаттың ішінде екеуі, яғни сила притягательная однородного, бірлен подвижной элемент, бұл екеуі қосылып тұра тұрған нәрсе, күллі пайда да бұлардан шығады. Уа күллі зарар да бұлардан шығады. Мансап сүйгіштік, мақтаншақтық, ашуланшақтық, өтірікшілік, осыған ұқсаған әр бір маскүнемдікке тартып, құмар қылып, ақылдан шығарып жіберетұғын нәрселер осы екеуінен болады. Бұларды түбегейлеткенде жақсы нәрселерді түбегейлетіп, жаман нәрселерден, яғни жоғары айтылмыш секілді адамшылықтан шығарып, құмарпаздыққа салып жіберетұғын нәрселерден бойды ерте тиіп алуға керек. Пайда, залалды айыратұғын қуаттың аты ақыл еді ғой. Бір ақыл қуаты бірлі мұны тоқтатып болмайды. Хәм ақыл, хәм қайрат, екі мықты қуат қолып тоқтатады. Ол екеуі кімде бар болса, бағанағы екі қуат мұнан салсаң, онан шығатын бір жорға атпенен тең. Егер де бұл екі қуаттың екеуі де аз болса, яки бірі бар, бірі жоқ болса, бағанағы екі қуаттар бір басы қатты асауат, жүгенсіз тауға ұрама, тасқа ұрама, суға ұрама, жар ұрама. Құдай білсін, әйтеуір жолда көрген есті, ақылы дұрыс адамдар әлі де сұрамайда қалады. Сенде ерік жоқ, екетек жайылып, екі көзің аспанда масқара болып кеткенің өлгін.